Түркістан облысы Төлеби ауданының волонтерлары Абай мұрасын насихаттаудың ерекше жолын тапты. Белсенді жастарымыз ұлы ақынның шығармаларын туристер көп жиналатын киелі орындарда дәріптеуді бастады. Иә, бұл ауданда Қазақстанның киелі жерлер картасына енген 9 нысан бар екен. Соның бірі ғайып ерен 40 шілден. Жергілікті жұрт шілтері әуелі атап кеткен киелі мекенге жылына мыңдаған турист барады. Ғайып ерен 40 шілтен киелі орны жайында айтылар аңызда әпсана да көп. Жергілікті халық оны шілтері әулие дейді. Алайда оның қай заман қай дәуірде өткен ешкім тап басып айта алмайды. Бірақ бір құдіреттің барына сенген халық осы жерді қасиет санайды. Мұнда жылына мыңдаған саяхатшы мен зияратшы келеді. Жылдың 4 мезгілінде де адам қарасы үзілмейді. Волонтерлар зияратшылардың алдынан шығып күтіп алды. Енді бұл алдымыздан шығып тұрған балдар жастар кім болды деп тұрған шығарсыздар. Биыл енді қандай жыл екен барша бағдарламалардан да айтып жатыр. Өздеріңізді білетін шығарсыздар. Еріктілер жылы ғой. Өте дұрыс айтасыздар. Биыл еріктілер жылы. Жастар бірден саяхатшылар мен зияратшылардан ұлы Абай туралы сұрап, ақынның шығармаларынан үзінді оқып берді. Ақыл ойдың алыбы жайында сахналық көрініс ұсынды. Қазақтың мақалдарының көбінің іске татырлығы да бар. Іске татымақ түгілі не құдайшылыққа, не адамшылыққа жарамайтұғыны да бар. Табиғат аясында еліміздің әр түкпірінен келіп, киелі жерлерді аралап жүрген қонақтармен бірге Абайдың әндерін шырқап, мұрасын насихаттады. Мына жастардың бүгінгі Абайдың 175 жылдығына арнап айтқан өлеңдері жан жақтан келген республиканың түкпір-түкпірінен келген туристерге үлкен әсер береді деп ойлаймын. Абайдың 175 жылдығын насихаттап өлеңдерін айтып сахналық қойылымдарын қойып жатқаны үлкен әсері бар деп айтамын. Төлебилік жастар ұлы Абайдың 175 жылдығына орай ақынның мұрасын насихаттау үшін көп ойланғандарын айтады. Қай жерде, қандай ортада, қандай дәрежеде, кімге насихаттаймыз деп әбден бас қатырған. Ойлана келе туристер мен саяхатшылар көп жиналатын киелі жерлер таңдапты. Біз жұртты елең етіп, өзімізге қарай баулып тарту үшін, яғни біз ең бірінші Абайдың образын ойландық. Яғни жас Абай. Жас Абай кезінде не айтқысы келді? Жұртқа нені жеткізгісі келді. Сол себепті біз бүгін біріміз Абайдың образын салып, Абайдың қара сөздерін, оның өлеңдерін жұртқа кеңінен насихаттайық деп, жастар болып, Төлеби ауданының жастары болып, кеңінен насихаттайық деген ой болды бізде. Төлеби ауданында туризм саласы қарқынды дамып келеді. Өткен жылы өңірге 30 мыңнан астам турист келген. Ал саяхатшылар мен зияратшыларға қолайлы болу үшін рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Шілтері әулиенің басына 150 адамға арналған қонақ үй салыныпты. Ал волонтер жастардың ақын мұрасын насихаттауға арналған акциясы жыл соңына дейін жалғаспақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, қорытынды жаңалықтар, Түркістан облысынан.